Привет, наши друзья! Это не сериал, потому что это продукт нашей жизни. Мы росли вместе детства. После того, как мы вырастем, вырастем. Е, Мұқаш. Ау. Қазақша айта берші. Сөмке екінші сериал. Алып кетіңдерші мынаны, е. Не қылғанда заявление жазып жатыр. Ұрлық басталып кетті ма, не? Сен сен футболка алып бересің ба? Е, не болды бауға? Е, жаңа магазинде 5 карел алып, 5000 теңгені бергем, сөйтіп мен бейшара деп ойлап тұрсың ба деді да. Е, сөйтіп кәдімгі бас алып кетті бірден. Атаң бас. 5 теңге беріп қашқансың ғой явно. Е, қойсаңдаршы, жігіттер, е. Валлахи де сал. Е, қойыңдаршы, валлахи деші, мынаны осындай деп. Е, сенік те мына жақта сөзімізге. Түріне қарасаң, рас айтып жатқан сияқты ғой. Валлахи деші, баука. Неше ұрасаң? Мал. Ош. Май көтіне тиді ғой оқ. Көті пипец қой ананың, е. Бір шапалақ берсең де. Е, балалар қашты кетіп келіп жатыр анау. А? А, е. Қашан адам болсың сен, е? Өліп кетейін деп қалдық қой біз, мал ма? Е, баука, е, балалықта балалықпен талай ұрлық жасадық. Е, қазір өстік қой, е. Е, жігіттер, конкретносын айтайын ба? Е, мен шаршап кеттім уже. Кеше косяктарың анау 100 мыңға қадап. Бүгін мынау ұрлық істеп. Бір горилла үшін. Е, бүйткен кругтарың керек емес, е, шықтым мен мына кругтан. Не болды бәріңе? Е, баука, қойсай болды, мына түрде сөйлеп жатыр бәрі. Е, бәрің бір ақылды болмаңдаршы. Ақылды болып туылған жоқпыз ғой бәріміз. Бәріміз ұрлық жасадық қой кішкене кезімізде. Е, берген уәделерің қаяқта? Бір бірің үшін до конца дегендерің. Рас, уәдені бұздың, баука. Дұрыс емес ол. До конца деп айттық па, до конца бару керек любой жерде көмектесіп. До конца, до конца деп өліп кетеміз бе енді? Е, болмаса өлімнен қашан мен қорқатын болғансың? Е, біз онсыз да ешкімге керек емеспіз ғой. Өлімнен қорықпайтын балдармыз ғой біз. Ешкімге керек емеспіз ғой біз, Ерман. Е, олай демеші, брат. Е, олай өйтіп өз өзімізді алдамай ақ қояйық, өтірік па? Ешкімге керек емес екеніміз. Е, тіпті әке шешемізге. Ей, қойшы, Рас па? қойшы. Немене белі ол? Жоқ, постоянно осы да, е. Е, жігіттер, дұрыс, менен қателік кетті. Мен бірақ екінші қайталамаймын, еркекше ше. Серьезно кәдімгі жігітше. Жоқ, баука, уәде берген екен, уәде тұру керек та. Болмайды ғой ол. Жігіттер, еркекше мен қателесіп қалдым мен. Екінші қайталанбайды, еркекше. Мен соның құрметіне мен бір әдемілеп су алып келсем. Ей, колонкадан алып келші әшейін. Магазинге барма сен. Жалпы, баука, ұрлық жасап байымаймыз. Е, ұрлық жасап байыса ешкім түрмеде отырмас еді ғой. Жігіттер, бол, уәде. Уәде. Fragrance Prod. Е, жігіттер, иншалла арманымызға жетеміз. Бірақ сол арманға таза адал жолмен жетейікші, еңбектеніп. Е, сол арман демекші. Е, шетелге шығамыз деп жинап жатқан ақшаға копилкаға ештеңе салмай қойдық қой. Копилкаға ма? Е, копилкасын емес, копилка деп айтпасай, тағы ұрлап кетсе ше. Сөмке деп айтса, сөмке. Е, иә, иә, сөмке ғой, сөмке деп айтсаңдаршы. Балдар, менде бір проблема болып тұр. Туалет па, Ерман? Одан да. Одан да маңызды болып тұр ғой. Не проблема ол? Былай сөйлесек ше. Е, короче, бәрін классика болып киініңдерші. Не болды, Ерман, тыныштық па? Тойға барамыз ба? Жоқ, костюм шалбар киініп алыңдаршы, еркекше. Явно төбелеске баратырық қой, а. Е, құрып кетші. Төбелеске костюм шалбар қаяқтан көрдің? Киіп барғанды. Бұл төбелес ерекше емес, тойға баратыр ғой деймін, иә, Ерман? Той ма? Главный, төртеуің қап-қара болып дайын тұрыңдаршы. Ерман, қақыртқан хотя бы маған айтса. Тамыр, нормальный жерге баратырық. Точно ма? Точно. Онда Рауан. Газуй. Мен точно осы жерге кездесеміз ба? Өз жер ғой. Немене? На, бассейнге алып келгенсің, костюм шалбармен. Жұрттың бәрі трусимен жүр ғой. Ай, уайымдамашы, көресің. Мынау да албасты деп болып. Шеше, әшейін немене киіп алғансың? Е, қойшы. Нап нормально тұр очки. Нең бар? Немене бәле мынау? Е, шеше, ұяттан өлдік қой жұрттың бәріне. Қойшы. Дым ұяты жоқ. Түй, ұят. Қатты Брюс Лиге ұқсаймын да, иә. Сен Брюс Ли емес, Трюс Лиге ұқсап отырсың, білесің ба? Шеше очкиіңді. Бірақ ғой, адам ұқсап отырсың. Ә, вот, міне. Енді таза Брюс Ли болдың ба, немене? Келе ма өзі ма? Мына малда немене бәле көйлек киіп алғансың? Велюр костюм шалбар киіп алған емес, күн ыстығында. Албастыдай болып. Братан ше, кәдімгі нағашылардың қолында емес, кәдімгі қасында жатқан көрініп тұр ғой. Немене бәле, айбай. Қалайсың? Мынау кім е? Мына Ерман мал екен ғой. Тентек болып қалған. Қазақ келген ғой. Бізге қыз жоқ па не сонда? Бізге қыз не қыласың? Так, жігіттер. Бағанадан бері күтіп отқан жан келді. Менің қызым Жанат. Ебать, братан. Баука, сәл не болса. Ерман, сонда сен жаңадан бері осы Жанатпен таныстыруға алып келдің ба бізді, өйстіп киіндіріп? Е? Сендер таныстыру үшін. Е, малсың ба? Костюм шалбармен бассейнге келіп тұрамыз ба? Соны айтамын ғой, пысына. Чертикпен келе салатын ақ қой. Костюм сатып алып оған 80 мыңға. Таза ит қой бұл. Ит деп айттым сендерге. Педофил ғой. Мал, жындысың ба? Қызып отыр ғой. Сәл неғылсай. А, мен түсіндім ғой Ерманды. Құрметті Жанат, біз танысқанға қуаныштымыз. Бұл Рауан, Баука, Досымжан, мен Мұқаш. Біз Ерманның достары боламыз. Иә. Достар болғанда енді дос емес енді андай жұмысшыларым ғой. Астындағы андай отделдардың бастығына бөліп қойғанмын да оларды осылар. Е, мал құрып кетші. Е, мал деген емес, өзің мал. Е, Ерекеңмен қалай сөйлесіп отырсыңдар? Ерекең бізде бизнесмен, кішігірім өзінің кәсіпкері бар. Жаңағы. Е, үлкен. О, шеш, үлкен кәсіптері бар бізде Ерекеңнің. Маған Ерман вообще бизнес туралы айтпаған. Қандай бизнес? Ерекең, Грузияда машина тасиды ғой бізге. Машина емес, фура десең. О, шеш, фура тасиды, иә, фура. Фура деген андай ғой, арқасында бір прицеп бар, пілдің суреті бар. Иә, пілдің суреті бар. Пілдің суреті емес, оның орнына менің суретім. О, шеш, не деген фантазия. Иә, өзінің суреті бар ғой. Е, Ерман, кән сол фуралар? Қаяқта тұр олар? Не айтпағансың? Сол ғой. Е, ондай бай болатын болса, неғып горилла ұрлап жүрмін мен? Соны айтамын да. Е, онда мен жұмыстан шығамын. Неғып жүрмін мына жақта? Кешегі 100 мың теңгені беріңдер онда маған. Неғып жүрмін да? Ерман, айып етпе. Бар құрғағаным осы, мен шаршадым, таусылдым мен. Таусылдым. Ерман қалай қалай сөйледі саған? Қандай адамдармен араласасың өзі? Мына үшеуің новыйдан келген еді да жұмысқа ше. Сен үшеуің уволен. Е, шеше, жаяу келе шеше. Өзің қайтер. Вообще бессовестный екенсің кәдімгі ше, ұятсыз. Иә. Сен қаланшасың, Мұқаш, ә? Жұмыс тапып қаламын мен сені. Өз еркімнен жұмыстан шығамын. Е, а? Ой, доси, мы уволены. Мы уволены. Орысша сөйлеп жатқансың. Е, Ерман, балдарға кетті. Сен де уволен. Өш, бір қыз келіп алып, бір орысша сөйлеп. Қуасың ба, Ерман? Кеше танысқан қызыңа бола достарың сатып кетіп. Ей, қоя отыр. Ой, шего, бунтай тұрма деген ғой, звондамашы маған. Счетшы? Сен не болып кетті өз? Ішем ау деймін. Официант! Официант! Аудадан шақырдыңыз ба? Сырты қырау басып тұрған бір мұздай пиво берші. Болды тада. Мұздайынан ба? Сразу екеу алып келейін ба? Екеу. Молодец. Сразу екеу. Екеу көр. Ит қой ол, ит. Ит. Машинасы да жоқ қой оның. Бұл кәдімгідей. Машинасы да Ерман жоқ деген сайын. Жаяу Айдаш айтсын. машинаны, Рауан, кеттік өзіміз Кеттік. клубқа барып билеп. Эхе, інім. Ойбай, тата. Не болып қалды соншалықты? Мен билеймін. Не алдың сен жалпы, братан? Бүйтіп ренжитіндей не деген махаббат бұл өзі? Інім, қойшы, миым өзі атала болып тұр. Саған бір ақ өтінішім бар, орындайсың ба? Не өтініш ол? Трусигімді бір қатты сығып берші, өтініш. Ай, бұл трусы несі, братан? Бұтым жаурап. Е, мынау ешек екен ғой кәдімгідей, ішіп ішіп алып ұйықтай салған несі мынау сорлы. Бұған бір келетін адам бар. Ой, бұл мынаның сотысында блокировка да жоқ екен ғой. Так, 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 так. Мынау, мынау. Алло. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. А, қалайсыздар? А, телефонның иесін танисыздар ма жалпы? А, мен жоқ, ой, таза тыныш болмай жатыр ғой сол, вот именно. Иә. О, бұл бұны ұрып кетті, бұны топырлап, үсті басы қан қан, аяғы, короче, шеге кірген ба, бір бәле, жерде жатыр. Иә, тауып алдым. 10 баладай ма ұрды ғой, по идее, иә. Тірі ма? Ай, тірі емес ау бұл. Тірілеу ма, бірдеңе әйтеуір. Иә, иә, қашан келесіздер? Болды, аға, күтіп отырмын сіздерді. Просто жаным ашып кетті да, не керек. Болды, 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 все, все, қазір кеттік. Е, не дейді да, не өтірік айтып отыр ол? Ерман жау ұрып кетіп береді. Кетіп болыңдар, давай, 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 тез, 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 тез. Отырып бекер келдің, кеме ақ қоймай қалу керек осыны. Тыныпты ғой, тыныпты. Дымы қалмағанша. Су, костюмнің бәрі малмандай су қылып. Қайтып тұрғызамыз енді мынаны. Костюмечка ма, не білемін. Ерман. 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 Е, жігіттер, мен білемін мынаны қалай тұрғызуын. Хай, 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 хай. Майкл Джексонның әруағы. Ей, Майкл атамның әруағы. Хай, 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 хай. Не істеп жатрсың, досым? Бұған тұрмайды, бұл білемін ғой мен. Мына Жанат, Жанат сүйісіп жатыр ғой мына, бе. Мына қарасай, айуан е. Жанат десе өліп бара жатыр ғой. Қайттық. Мына отырсын. Кеттік. Неғып келдіңдер? Құрсаңдаршы. Әлі кетіп қалғандар өздерінше. Е, қан болып жатыр деген соң келдік, уайымдап. Төсек кеттік, қайтайық болды. Үстің бәрі быт-шыт болыпты ғой. Үстіп отырамын мен. Отырсаң отырып кеттік онда. Өзіміз бассейнге бір шомылмаймыз ба, иә? Бар. Ана жерде мощный пролета дейтін бассейн бар. Кеттік біз соған. Шашыл екен жеп, 950 теңге. Жаяу қайтайық. Иә. Шашылып бар ма? Толатын жек. Досы кет, жүре. Жүр. Сонша ішкен емес, өлетін адам құсап. Е, мынау не жеген, как үстін бәріне құсып тастады ғой, жаман. Су киімден анда сеп шылқылап. Е, мәші. Ох, білә. Уағалейкум. Қайырлы кеш, Досым мырза. Досым мырза, жаңа екінші серияның соңында қорықтыңыздар, кім ол? Қорыққанда оны Рауан айтсыншы соны. Рауан? Рауан, иә. Рауан, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Кәм Әбдіжаппар ұқсап киініп алыпсыз. Жаңа екінші сериалдың соңында қорықтыңыз ғой, кім ол? Қорыққанда ше оны. Сұраққа жауап берсеңіз. Ерман айтсын да, Ерман. Ерман. Ерман, қайырлы кеш. Айып етпеңіз енді, бар фонарик осы. Масканы көрсетпін. Кім ол кісі? Онша негізі Баука точно біледі. Баука. Баука. О, қайырлы кеш, Баука мырза, осындасыз ба? Постоянно әбір жеп отырасыз, бүгін әдемі болып қалыпсыз. Не үшін костюм киіп алғансыз деймін да. Жалпы кім ол кісі? Баука, сұраққа жауап берсе. Не болды? Ол кісіні бізде Мұқаш ағай айтсыншы. Мұқаш ағай? Иә. Жоқ, Мұқаш Ғалымжан болады еш. Болды, осы дәл иіске де берсінші. Дәл иіске де берсінші. Иіске де берсін, давай баста. Мұқаш Ғалымжанұлы. Ау, мені шақырдыңыздар ма? Иә, не сұрақ? Қазір сізге бір жігіт келеді да. И сол жігіт сізден мынау екінші серияның соңында үлкен кісі кім деген сұрақ қояды. Оны білмеймін. Білмеймін дегеніңіз? Оны үшінші сериалда көресіңдер ғой, кім екен? Айбек, братан. Жаңа кім өзі? А? Білмеймін ол кім. Жоқ, екінші серияда мақұл. Мен өліп қалдым. Одан кейін түстім неге? Мақұл. Енді ана дәу кісі кім, айтшы, братан. Қызық болып барады. Қашып бара жатқан ба? Иә, жаңа бәріміз қаштық қой дәу кісіден ше. Оған халық айтсын да. Қойшы, братан. Алдыңғы серияда, үшінші серия түсемін ба мен өзі точно? Мен туалетте кеттім болды. Е, братан, үнемі осы ғой.